Бұл Орал қаласындағы Бауыржан Момышұлы атындағы нөмірі 46 мектептегі жас сақшы полиция сыныбы. Бұл осы жылдың қыркүйек айында ашылған еді. Ішкі істер министрлігінің бұйрығымен осы жылдың қыркүйегінен бастап қызмет көрсету барысында қаза тапқан полиция қызметкерлеріне арнап арнайы сыныптар ашылып жатыр. Бұл сынып кәсіби қызметін орындау кезінде қайтыс болған Иват Мумбаев атындағы жас сақшы полиция сыныбы. Қазір бұл жерде 24 бала тәрбиеленіп жатыр. Реттер, зіл, түктір, оңға, алғадым, бас! Жас сақшы полиция сыныбының оқушыларының сабағы осылай әскери дағдыларды үйренуден басталады. Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінің қызметкерлері әр бейсенбі келіп арнайы сабақ өткізеді. Мәселен, бүгін оқушылар қылмыс болған жерден айғақтар жинаумен қатар іздерді анықтауды үйренді. Ол үшін оқушылардың ортасына криминалист маман келді. Жоспарға сәйкес, Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің қызметкерлері мен тәрбиеленушілерге саптық даярлық, атыс даярлығы, теория, алғашқы медициналық көмек, құқықтық, патриоттық, тәрбие және тағы да басқа сабақтар жүргізілуде. Бейбіт күннің батырлары, яғни ерлік көрсеткен полиция қызметкерлері де әр бейсенбі сайын ерлік сабақтарын жүргізуде. Біздің мақсатымыз оқушыларды жаман әдеттен аулақ болу, нашақорлықтан қорғау, құқықтық дүниетанымын, жоғары адамгершілік, моральдық, психологиялық қасиеттерін қалыптастыру. Жас сақшы сыныбын ашудағы мақсат балаларды жаман әдеттерден қорғау, патриотизмге тәрбиелеу. Бұлар ертеңгі ел болашағы. Жас балалар қазірден бастап отан алдындағы борыш, ерлік дағдылары туралы тәлім алып жүр. Қазір мұндай жас полициялар сыныбы республиканың басқа мектептерінде де ашылып жатыр. Оның мақсаты өскелең ұрпақты мықты, рухты, білімді етіп тәрбиелеу, әрі қызмет барысында қаза тапқан қызметкерлерді ұлықтау. Жанат Көшкінбай, Батыр Жамелев, Жайық пресс ақпарат агенттігі.